Ержаңалықтарына оралсақ, еліміздегі жаңа салынған үйлердің бір шаршы метрі орта бағамен 149 600 теңгеге жетіп, жаз айларымен салыстырғанда 0,5%-ға өскен. Мұндай мәліметті статистика жөніндегі агенттік таратты. Республика бойынша қолданыстағы пәтерлердің бір шаршы метр құны 111 000 теңгеге, яғни биылғы маусым айымен салыстырғанда 1%-ға қымбаттаған. Еліміздегі ірі қалаларға тоқталсақ, Алматыдағы жаңа және ескі үйлердің бағасы шілде айынан бері тұрақты. Шамамен 237 400 және 200 300 теңгеге сатылуда. Ал Астанадағы пәтерлердің құны жаңа үйге сатушылар 1 шаршы метрге 182 300 теңге сұраса, ескі үйлердің 1 шаршы метріне 161 600 теңге сұрап отыр.